Дорогие ученики и родители, объявляем запуск нового телеграм-канала казахского языка для начальных классов. В нашем канале вы найдете видеоуроки по домашним заданиям, видеоматериалы по лексике и грамматике, практические материалы и упражнения для закрепления знаний. Здесь будут краткие рассказы для детей для развития навыков слушания, простые и полезные диалоги и важные фразы для повседневного общения, расширение словарного запаса новыми казахскими словами. Наша цена доступна и выгодна для всех, всего 3000 тенге. Для дополнительной информации напишите нам на WhatsApp. Сәлеметсіздер ме балалар, біз бүгін 7-ші сабақты өтеміз. Сабағымыздың тақырыбы «Қандай киім киеміз?». Здравствуйте, ребята! Сегодня у нас 7-й урок. Тема урока «Какую одежду мы носим?». На этом уроке ты научишься отвечать на вопросы и описывать одежду. Жаңа сөздер, новые слова. Жейде, рубашка, қолшатыр, зонтик, тон, дубленка, жұқа, тонкий, легкий. Жұқа киім, легкая одежда. Бірінші тапсырма. Тыңда және сұраққа жауап бер. Первое задание: послушай и ответь на вопросы. Бұл киім дүкені. Это магазин одежды. Киім дүкенінде көйлек, жейде, шалбар, тон бар. В магазине есть платье, рубашка, брюки, дубленка. Дана анасымен дүкенге келді. Дана пришла в магазин с мамой. Олар Данаға көк шалбар, қара тон сатып алды. Они купили для Даны синие брюки и черную дубленку. Дана анасымен үйге қайтты. Дана вернулась домой с мамой. Теперь ответим на вопрос. Дана қандай киімдер сатып алды? Какие вещи купила Дана? Из текста мы знаем, что Дана купила синие брюки и черную дубленку. Пишем: Дана көк шалбар мен қара тон сатып алды. Екінші тапсырма. Оқы, сұрақтарға жауап бер. Второе задание. Читай и ответь на вопросы. Мұрат мектепке жиналды. Мұрат собирался в школу. Терезеден далаға қарады. Он посмотрел в окно. Жаңбыр жауып тұр. На улице идет дождь. Анасы: жылы киін деп ескертті. Мама предупредила: одевайся теплее. Мұрат үстіне жылы күрте, жұқа жейде, аяғына бәтеңке киді. Мұрат надел теплую куртку, легкую рубашку и ботинки. Басына бас киім, қолына қолшатыр ұстады. На голову надел головной убор, а в руки взял зонт. Теперь ответим на вопросы. Первый вопрос. Бірінші сұрақ. Мұрат қайда жиналды? Куда собирался Мұрат? Из текста мы знаем, что Мұрат собирался в школу. Мұрат мектепке жиналды. Второй вопрос. Ауа райы қандай? Погода какая? Погода дождливая. Күн жаңбырлы. Ребята, мы можем писать күн жаңбырлы или ауа райы жаңбырлы. Келесі сұрақ. Мұрат қандай киімдер киді? Какую одежду надел Мұрат? Из текста мы знаем, что Мұрат надел теплую куртку, легкую рубашку и ботинки. Мұрат үстіне жылы күрте, жұқа жейде, аяғына бәтеңке киді. Следующий вопрос. Бұл қай жыл мезгілі деп ойлайсың? Какое время года? Как ты думаешь? Ребята, мы думаем, что это осень. Бұл күз мезгілі. Үшінші тапсырма. Суреттерге қара, жыл мезгілдеріне сай киім түрлерін ата. Третье задание. Здесь указаны разные времена года, и нужно подобрать соответствующую одежду каждому. Теперь давайте заполним, что вы носите весной, летом, осенью и зимой. Например, көктемгі киім, весенняя одежда. Күрте – это куртка. Мы весной носим куртку.
Правильно, да? Еще ботинки, бәтеңке, ветровка. Это на казахском будет желбегей. Келесі жазғы киім, летняя одежда. Көйлек, платье, жейде, рубашка, қалпақ, шляпа. Сандал – это сандалии, шорты, футболка. Күзгі киім, осенняя одежда. Күрте, куртка, бәтеңке, ботинки, желбегей, ветровка. Бас киім, головной убор. Келесі қысқы киім, зимняя одежда. Тон, дубленка, етік, сапоги, қолғап, перчатки, құлақшын, ушанка. Ребята, сюда вы можете дополнить свои примеры, если хотите. Келесі 4-ші тапсырма көп нүктенің орнына керекті әріптерді қой. Сурет атауларын қатыстырып, сөйлемдерді көшіріп жаз дейді. 4-е задание. Вставь недостающие буквы, используя название предметов, перепиши предложение. Бірінші сөйлем. На картинке это перчатки, қазақша қолғап. Біз қолымызға қолғап киеміз. Келесі второе предложение. На картинке это у нас головной убор, бас киім. Ағам басына бас киім киді. Третье предложение. На картинке это сапоги. На казахском это будет етік. Інім аяғына етік киді. На этом наш урок закончен. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.